Ұлттық банк теңгенің о баста бекітілген бағамына қайта оралуда көздеп отырған жоқ. Сондықтан нарықта теңгенің еркін айырбас бағамы режимі әлі де жалғасады. Бұл туралы банк төрағасы Ғалымжан Пірматов Қазақпаратқа берген сұхбатында мәлімдеді. Әлемдік экономиканың бізге әсері мен теңге бағамы туралы басқа не айтылды? Тілші тарқатсын. Ресей Қазақстанның негізгі сауда серіктесі. Сондықтан рубльдің долларға шаққандағы бағамы біздің отандық валютаға да ықпал етіп отыр. Ұлттық банктің төрағасы Ғалымжан Пірматов бұл ретте теңге рубльдің әсеріне ұшырай бермеуі керек деп есептейді. Біздегі құбылмалылық экономикадағы қалыпты жағдай деген төраға қазақстандық валюта ресейлік бағаммен салыстырғанда бір деңгейде еместігін алға тартады. Енгізілген санкциялардың нәтижесінде рубль енді техникалық түрде негізгі екі алаңда. Мәскеу биржасындағы ішкі нарықта және банкаралық нарықта саудаланады. Өкінішке қарай оларда баға белгілеу әртүрлі. Ал біз Мәскеу биржасына көбірек қараймыз, себебі онда өтімділік бар. Ел экономикасының тарихында ұлттық банк бағамды бір деңгейде ұстап тұруға тырысқанымен нәтижесінде теңгенің құлдырау жағдайы кездескен. Мұны еске алған банк төрағасы белгіленген нақты көрсеткіш мемлекеттік бюджетке қымбатқа түседі дейді. Мысалы, 2014-2015 жылдары валюталық интервенцияға 35 миллиард теңге жұмсалған, бірақ бағамды ұстап тұру бәрібір мүмкін болмады. Национальный банк Ұлттық банк ішкі және сыртқы нарықтағы жағдайға тұрақты түрде мониторинг жүргізіп, өзгерістердің ықтимал салдарын бағалап отыр. Бұл ретте дүрлігудің еш қажеті жоқ. Біз күрделі мәселе туындаған жағдайларда дербес шешім қабылдауға құқылымыз. Айта кетейік, бұған дейін Ұлттық банк геосаяси жағдайларға байланысты баға тұрақтылығын қолдау үшін базалық мөлшерлеме деңгейін 13.5%-ға дейін көтерген еді. Мадина Оқас, Мақсат Күнібеков, Алматы телеарнасы.